еліміздің білім беру саласындағы басты стратегиялық бағыттардың бірі техникалық және кәсіптік білім беру. Биылдан бастап жүзеге асырыла бастаған тегін кәсіптік техникалық білім беру, техникалық технологиялық, ауыл шаруашылық, сервис және қызмет көрсету мамандықтары бойынша беріледі. Армысыздар, бүгін біз еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие мамандықтардың бірі аспаз мамандығы туралы айтатын боламыз. Аспаздық өнердің бастапқы белгілері алғашқы қауымды құрылыс кезінде пайда болды деген болжам бар. Олар өз тайпаластарының арасында біреуінің асты дәмді әзірлейтінін байқап, осы әлеуметтік қызметті үнемі соған сеніп тапсыратын болған. Бірақ аспаздар туралы алғашқы деректер біздің эрамызға дейінгі 2600 жылы пайда болған. Өнерлі аспаздарды көбіне ас дайындаудың шебері, ал олардың тағамын өнер туындысы деп жатады. Өйткені олар тек тамақ тойдыру үшін ғана ас дайындап қоймайды. Олар дәм мен иісті үйлестіріп, тағамды әдемі етіп безендіру арқылы адамдарға ерекше көңіл-күй сыйлауға тырысады. Сөз жоқ, ол үшін үлкен талант пен шабыт қажет. Ал осы қызықты мамандықты қайдан оқып үйренуге болады? Біздің колледжімізде 5 түрлі мамандықты оқытуға, яғни ауыл шаруашылығына қажетті деген, өте қажетті деген мамандықтарды оқытуға лицензия алдық, яғни рұқсат алдық. Осы 5 негізгі мамандықтар бойынша қазір колледжімізде 418 бала білім алуда. Біз жылына осы 5 мамандық бойынша 125 бала қабылдаймыз. Оны 3-ші курсқа дейін осы белгіленген заңдылықтарға сәйкес, білім туралы заңға сәйкес мамандықтарын беріп, аудан көлеміндегі шаруашылықтарға жұмысқа орналастыруына, олардың ары қарай сол мамандықтарына сәйкес жұмыс жасауына мүмкіндік жасаймыз. Жалағаш индустриалды аграрлық колледжінің негізі 1959 жылы қаланып, бүгінде ауыл шаруашылығына қажетті мамандар даярлауға басымдық беріп отырған бірден бір оқу орны. Білім ошағы бүгінде 5 мамандықты 13 біліктілік бойынша оқытады. Атап айтар болсақ, ферма шаруашылығы, электр станциялары мен желілерінің электр жабдықтары, үйлер мен ғимараттарды салу және пайдалану, дәнекерлеу ісі, тамақтандыруды ұйымдастыру мамандықтары. 2016-2017 жылғы оқу жылының қорытындысы бойынша бізден бітірген 117 оқушымыздың 80% жұмыспен қамтылды. Негізінен бұл жақсы көрсеткіш деп есептейміз, өйткен себебі біздің бітірушілеріміздің белгілі бір пайызы жоғары оқу орнына түседі, ары қарай жалғастырып, немесе өзінің кәсіпкерлік саласына кетіп, кәсіпкер болып атанып, өзі тіркеліп, заңға сәйкес өзінше бөлекте жұмыс жасайды. Тамақтандыру ісін және фермер мамандығы бойынша біз дуалдық оқыту жүйесіне көштік бірінші кезекте. Жалпы 40% өзіміздің колледждің қабырғасында, яғни теориямен айналысып, 60%-дай көлемін осы шаруашылықтарда өтіп жүрміз соңғы 2 жылдың көлемінде. Бұл өзінің жақсы нәтижесін көрсетуде. Бұл біріншіден оқушы, біздің білім алушымыз теорияны білумен қатар өндірісте де өзінің тәжірибесін ұштап, әрі қарай жұмысын сол өндірістің егесімен, сол жердегі сала басшыларымен тікелей жұмыс істесуінің арқасында келешекте оның жұмыс сол шаруашылықта немесе жаңағы аталған өндіріс орындарында жұмыс тауып, сол жерде қалуына мүмкіндік бар, үлкен мүмкіндік бар. 400-ден астам білімгерлер кәсіби білім алатын білім ордасы, жастарға кәсіптік білім беруді жетілдіру, колледждің оқу материалдық базасын жарақтандыру бағытында бірқатар ауқымды шаралар атқарған. Оның ішінде 2 қабатты оқу ғимараты күрделі жөндеуден өтіп, оқу жүйесі кабинеттік жүйеге көшірілген. Білімгерлердің бос уақытын тиімді пайдалануы, салауатты өмір салтын ұстануы үшін осы оқу жылында спорт алаңы пайдалануға берілген. Айта кетейік, спорт алаңының газонынан басқасы студенттердің өз қолдарымен жасалған. Одан бөлек, алдағы уақытта колледждің өз жылыжайы іске қосылмақ. Білім ордасы және ұстаздар мен оқушылар үшін тағы бір маңызды шара ол жатақхананың берілуі еді. Бұрын ауылдарынан туыстарының үйінен қатынап оқып жүрген балалар енді барлық жағдайы жасалып, заманауи үлгіде жабдықталған жатақханада жатады. Қазір 50 орындық жатақханада 50-ге тарта студент осы жатыр, барлық жағдай жасалған, мынау құрал жабдықтар барлығы алынып берілген. Жалпы балдардың оқуына да, былай білім алуына да өте үлкен жақсы жағдайлар жасалынды. Түстен кейінгі сабақтан тыс уақытта осы жатақханада жоспарға сәйкес әртүрлі
мәдени шаралар, тәрбие сағаттары өткізіліп тұрады. Бұнда жаңағы жатақхананың меңгерушісі бар, тәрбиеші бар, сосын вахтерлар бар, круглосуточно осы мына неде вахтада отырады. Сонымен бірге круглосуточно 24 сағат біздің инженер мұғалімдер кезекшілікте болады. Ауданда тамақ өнеркәсібі мамандығына түсушілердің қатары күн санап артуда. Колледжде аталмыш мамандық бойынша 3 топ білім алады. Болашақ кәсіптерін өздерінің қалауы бойынша таңдаған білімгерлердің сабаққа деген қызығушылығы басым. Бұл жерде аспаз мамандығының шығармашыл мамандық екенін ескеру қажет. Ол барынша дәлдікпен дұрыс көңіл бөлуді талап етеді. Қажетті азық-түлікті дәл анықтап, ас әзірлеудің барлық әдіс-тәсілдерін сақтап, дайын болған дәмді әдемілеп әрлей алу керек. Бүкіл әлем бойынша ең жақсы аспаздар ол ер адамдар екен. Ал колледждің бірінші курс студенті Мадияр Серікбайдың осы мамандықты таңдауының да өз сыры бар. Мен бұл мамандықты таңдаған себебім, бұл мамандық маған кіші кезімнен ұнайды. Бұл мамандық таңдаған себебім, мен кіші кезде ата-анама көмектесетін едім. Қазір келе-келе өзім тамақ істейтіндей болдым. Сол мамандық, осы мамандық ұнағандықтан мен осы колледжде оқып жатырмын. Қазір мен көптеген көкөністер турауды, балықтарды ашуды, көптеген тәсілдерді үйреніп жатырмын. Маған бұл мамандық өзіме ұнайды. Аспаздарды негізінен орта арнаулы білім беру мекемелерінде даярлайды. Болашақ аспаздар химия, биология пәндерін оқиды. Одан бөлек кулинария, кондитерлік өнімдер технологиясы, гигиена, азық-түлікпен жұмыс жасағандағы санитария жұмыстары сияқты пәндерде қоса оқытылады. Оқытушылар түрлі тағамдарды даярлауды, олардың түр-түсін, иісін, дәмін ажыратуды үйретеді. Сондықтан оқушылар теориялық пәндерді жетік меңгеруге тырысады. Өзімнің сүйікті мамандығым, өзімнің сүйікті ісім болғандықтан осы мамандыққа әдейілеп түстім. Қазіргі таңда осы аспаздық мамандығында көптеген сұраныстар жоғары болып жатыр. Сол себепті өзім ұнатып осы мамандыққа келдім. Аспаз мамандығы қашанда сұранысқа ие. Өйткені адамдардың тамаққа деген сұранысы артпаса кеммейді. Олар тағамды өздері дайындай алғанмен, кейде мейрамхана, асханадан дәмді әрі әдемәрленген тағамды ішкісі келеді. Бүгінде аспаз қоғамдық тамақтану орындарының кез келгеніне қажет. Сондықтан білім ошағында болашақ мамандар теориялық біліммен толықтай сусындап, арнайы жабдықталған аспаздар зертханасында ас әзірлеудің қыр-сырына қанығады. Оқушыларым мына зертханаға кіргенде бірінші қауіпсіздік ережені сақтайды. Сол қауіпсіздік ереже нұсқауларына журналымыз бар, соған қол қойдыртып аламыз. Мына пешке күйіп қалмау, майға қолдарын күйдіріп алмау, пышақты дұрыстап ұстау, шаштарын жинап формалар, спец одеждаларын киеді, арнайы өздерінің киімдерін лабораторияны. Бүгінгі сабағымыз қамырдан өнімдер дайындау. Бүгін оқушыларым чебуреки, самса, тоқаш дайындады. Енді ынталары жақсы, соны үйренгілері келеді. Теориялық сабақта өткен білімдерін практикамен ұштастырып үйретіп жатырмыз. Бүгін білім ошағының ас үйінде екінші курс студенттері ұннан жасалатын тағам түрлерін дайындап үйренуде. Ас үй болашақ аспаздардың асыға келіп жұмыс жасайтын орны. Бүгінгі менің өнімім чебуреки деп аталады. Бұған ең бірінші қамырын дайындап аламыз, ашытқысыз. Ашытқыс қамырын дайындап аламыз. Содан кейін қамырын илеп болғаннан кейін бетіп 10 минутқа қойып қоямыз. Жылы жерге қойып қою керек оны. Содан кейін 10 минут сайын оны бастырып қоямыз. Ол бастырып қойғаннан кейін шамалы 10 минут жылы жерде тұру керек қайтадан. Содан кейін картобын асамыз. Содан кейін асып болғаннан кейін картобын суытып қойып қоямыз. Содан кейін барып ыстықтай кезінде еземіз картобын. Картобын ыстықтай кезінде езгеннен кейін сәбіз жуаларын турап, жуаларын қуырып аламыз. Ол жуа шала қуырылуы керек. Жуасын суытып қойғаннан кейін, картобымен жуасы суығаннан кейін картобымен жуасын араластырамыз. Екіншісі қамырымыз бастырылып болғаннан кейін, ол міндетті түрде жылы суға илейміз. Ол жұмсақ болып шығу керек. Өте қатты жұмсақ та, қатты да болмау керек. Сол жұмсақ болғаннан кейін барып, оны бөліп-бөліп аламыз. Бөліп-бөліп алғаннан кейін жаюға өш кірсеміз. Кіріскеннен кейін шамалы ұн себу керек.
Мінекі бүгінгі біздің тағамыз әзір болды, ас болсын. Кәсіптік колледж еңбек сұранысына қажетті мамандықтарды даярлай отырып, шағын кәсіпорындармен әріптестік байланыс орнатқан. Мәселен, аспаздар өздерінің өндірістік тәжірибесін Әйгерім, Достар, IBB, Айнұр мейрамханалары мен асханаларында кәсіби мамандармен бірге өтеді. Шеберлер жақсы аспаз болудың құпияларын үйретіп, білімгерлердің кәсіпке деген қызығушылығын оятады. Жақсы аспаз болу арманым менің. Осы 26 қазан күні еңбек форумы болды Қызылорда қаласында, сонда Абайхан колледжінде болып өтті. Шеберлік сағатын өткіздік, мастер-класс. Свежий лай сол жерде пісіріп көрсетіп тұрдық. Содан біз 3-ші орынды алып қайттық, барлық Қызылорда қаласы бойынша колледждер арасында. Аспаз мамандығы өзінше бірегей мамандықтар қатарына жатады. Кейбір адамдар ойлайды, аспаз мамандығы өте оңай. Ол дайын өнімдерді алып, орап, пешке салса, пеш өзі пісіріп шығарады деп айтады. Шын мәнінде олай емес. Дайын өнімдердің өзін дайындау керек. Мысалы, мен қазір самса пісіруге дайындалып жатырмын. Самсаны пісіру үшін алдымен оны дұрыстап илеу керек. Қамырының құрамы дұрыс болу керек. Одан кейін оған салатын салмасы да дұрыс дайындалуы керек. Сол кезде ғана самса дәмді болады. Колледж оқушылары да өздерінің мамандығының қырсырына осы колледж қабырғасында қанығады. Олар теориядан алған білімдерін осы лабораторияға келіп әрі қарай жалғастырады. Осы жерде мысалы бүгін біз самса пісіру, булочка пісіру және чөбереке пісірудің куәсі болдық. Әрі қарай біз өндіріс алаңына барамыз, сол жақта оқушылардың не үйренгенін, қалай үйреніп жатқанын бақылайтын боламыз. Клара Махамбеталиеваның аспаздыққа келгеніне 10 жылдан астам уақыт болыпты. Жанына жақын жұмыспен айналысу үшін ол бастапқы кәсібін қойып, аспаз өнерін қайта игереді. Содан бері осы Достар мейрамханасында мамандықтың нанын жеп жүрген маман. Бүгінде бар білгенін жастарға ерінбе үйретеді. Ал аспаз болуды мақсат еткен білімгерлер кәсіби маманның айтқанын екетпей орындауға тырысады. Аспаз мамандығының қиыншылығы жерде бар, қызықтыратын жерде бар. Әрине, аспаз болу өте ауыр деп те айта аламын. Өйткені газ плитаның қасында ыстыққа да көніп жүреміз, мысалы, ыстықта жүреміз. Уақытымен тамақ дайындап беруіміз керек келген клиенттерімізге. Жақсы жері, мысалы, халыққа тамақ тоқ болса көңіл күйі күшті болады, мысалы, келген халықтардың. Аспаздың ойы ұшқыр, талғамы нәзік болуы шарт. Сонымен қатар тағамның қоспаларын дұрыс қосу үшін оның дәл көз мөлшері, ас үй балталары мен пышақтарын пайдалануда ептілігі болуы қажет. Жоғарыда айтқанымыздай, аспаз жоғары сұранысқа ие мамандық. Сондықтан да колледж қабырғасында жүріп, мамандығын жақсы игерген студенттердің оқуын аяқтаған соң жұмысқа орналасуы да оңай. Өндірістік тәжірибе барысында жақсы жұмысымен көзге түскен студенттерді әлеуметтік әріптестер бірден жұмысқа алады. Колледждің оқушылары, студент балдары келіп бізден тәжірибе алады. Мен сол тәжірибе үйретуден шаршамаймын. Менен тәжірибе алған Байсақалов Бекжан деген тілегіміз бар. Қазір осы колледжді бітіріп, бір мекемеде жақсы шеф-повар жұмыс істеп жатыр басынан. Мына бізде Әсем деген оқушымыз бізде жұмыс істеп кеткен негізінен. Осы аспаз мамандығы өте ұнап, жақсы несі бар, ынтасы бар біздің қызымыз. Аспаз бәрін ішкі түйсігімен сезуі тиіс. Кез келген адам аспаз бола алмайды. Икемі, қызығушылығы болса ғана ісі өнеді. Тәжірибелі аспаздар көзімен көріп, исін сезу арқылы астың мән-жайын біле алады. Аспаз жауапкершілікті сезіне біліп, өз ісіне адалдық танытуы тиіс. Ішкі тәртібі мықты болса, ол өзін де, өзгені де ұятқа қалдырмайды. Ал бас аспаз болсаңыз, сізге мейрамхана бизнесінің қыр-сырын толық игеріп, жеке кәсіп ашуға толық мүмкіндігіңіз болады. Аспаз жоғары шығармашылықты қажет ететін мамандық. Өйткені әдемі әрленген тағам адамның асқа деген тәбетін арттырады. Бүгінде аспаз мамандығына сұраныс та жоғары, және оның жалақысы да жаман емес. Мамандықтың бәрі жақсы, талғамыңа қарай таңдап ал деп, біз бүгінгі шығарылымымызды осы жерден аяқтаймыз. Келесіде жүздескенше!